Толассыз жауған қалың қар Кашмир тұрғындарында әбден әбігерге салды. Ақпарат көздері 10 үйді қар басып қалған хабарлап отыр. Салдарынан 2 адам мерт болған. Тағы бір адам омбы қар құрсауында қалған жерінен құтқарылды. Сондай-ақ өңірде жол әуе қатынасы нашарлап, электр желілері зақымданған. Көптеген мемлекеттік мекемелерде жұмысын уақытша тоқтатты. Мамандар енді қар көшкінінен қауіптеніп отыр.